Маңғыстау облысында бірнеше күннен бері ереуілге шыққан бір қатар кәсіпорын мен сервистік компания жұмысшылары жұмыстарын тоқтатты. Наразы топтар компания басшылары жалақымызды көтерсін деп талап қоюда. Ал бүгін облыс әкімі Нұрлан Ноғаев жаңаөзендік жұмысшылар көтерген мәселе кезең-кезеңімен шешіледі деп уәде етті. Өңір басшысы қазір Қазмұнайгаз компаниясының басшысы еңбек ұжымдарымен кездесіп, қолға алынған шаралар туралы түсіндіріп жатқанын айтты. Сөзінше қысқа уақыт ішінде Өзен Мұнайгаз акционерлік қоғамы 150 жаңаөзендік азаматты жұмысқа орналастыратын болады. Ал тағы 150 тұрғын сервистік мекемелерге қабылданады деді. Сондай-ақ әкім халықты арандатушылыққа бой алдырмауға және бос уәдеге сенбеуге шақырды. Мен барлығын жақсы түсінемін. Проблемалар бар. Оларды шешу үшін біз барлық мүдделі тараптармен жүйелі түрде жұмыс істеуіміз керек. Қанша қаласақ та өңірдің барлық тұрғындарын бір мезетте мұнай-газ саласына жұмысқа орналастыру мүмкін емес. Бірақ біз шағын және орта бизнес кәсіпорындарында, басқа да мемлекеттік және басқа кәсіпорындарда жаңа жұмыс орындарын құрып, өңір экономикасын әр тараптандыруға тиіспіз. Халықтың және елдің амандығы үшін баршаңызды сабыр сақтауға және түсіністік танытуға шақырамын. Көтерілген мәселелер шешіледі, бірақ бірден емес. Ол үшін уақыт қажет. Қысқа мерзімде Өзен Мұнайгаз акционерлік қоғамы жаңа Өзен қаласының 150 жұмыссыз азаматын жұмысқа орналастыру керек. Тағы 150 тұрғынды сервистік мекемелерге жұмысқа қабылдауды жоспарлап отыр. Мен мекеме жұмысшыларын және кәсіподақ ұйымдарын жұмыс берушімен конструктивті диалог құруға шақырамын. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев бірнеше рет атап өткендей, бізге қордаланған мәселелерді үстел басында шешу керек.